Ассалаумағалейкум, қадірлі, құрметті достар! Аты жөнім Айгүл Қалмұратова. Осы Пиксот компаниясына 2018 жылы тапсырыс бергенмін сайт жасауға. Сайтым, жасайтын сайтымыз MLM-ге байланысты болды. Және о жігіттер, Пиксот компаниясының жігіттері 2 айда жасап береміз деген, уақытысында 2 айда жасап бітірді. Одан сайт жасап болған, тексерулер өткіздік, өте керемет шықты. Енді қараңыз, техникалық жұмыс жасаған, техникалық ақаулар болып жатады интернет дегенде, иә. Оның бәрін дер кезінде хабарлассақ, дер кезінде шешіп беріп отырды. Және де бір дән ризалығым бұл кісілерге, сайттан сайтқа көшіру болды менде. Кейін болды, бір мессенджерлерді қосу болды. Мысалы, сайтта, иә, мессенджерлер, там YouTube каналын, WhatsApp каналын, Telegram, ВКонтакте дегендерді, оларды, мысалы, ме әрқайсысы өзінің кабинетіне кірген кезде, сол әрқайсысы өзінің кабинетіне сол мессенджерлерге басып кіре алатын болатын жағдайларды жасап берді. Өте керемет, өте жақсы жұмыстарына мен дән ризамын бұлардың, бұл жігіттерге. Өйткені қараңыздар, бір жағы да дән риза болғаным, мысалы, 12 демей, 6 демей, таңғы, түнгі 7 демей или түнгі, таңғы 6 дедім, түнгі 12 дедім, 2 дедім, хабарлассам, уақытысын дер кезінде қарайды, ашады, хабарласады, телефонды көтермей қалу жоқ емес. Иә, қазір болды дейді да. Сайтты, мысалы, директордың өзі, осы Писол компаниясының директоры Дәулет мырзаға өте ризамын. Мысалы, мен уақытым жоқ деп өмірінде айтпаған. Жай қазір қай жерінде болып жатыр, қандай мәселе туындап жатыр, мәселені айтамын, түсіндіремін, ол кісі ашады, дер кезінде соның бәрін шешіп, техникаларын, жағдайын шешіп беріп отырды. Өте дән ризамын барлық. Және де осы Пиксот компаниясы, мен өзім ойлаймын, ал ары жұмыс жасаймын өзім, алдында да келер неде де жұмыс жасаймыз деп ойдағыдамын. И барлықтарыңызды осы Пиксот компаниясымен жұмыс, Пиксот несімен, компаниясын дұрыс компания деп қабылдаңыздар. Және де осы компаниямен жұмыс жасауға сіздерді шақырамын, тапсырыс берулеріңізге, жұмыс жасауларыңызды шақырамын. Өйткені бұл жігіттер шынымен де жұмыстарына шынайы қарайды, адал қарайды және уақытысын, мерзімін айттым, сол мерзімде жасап береді. Барлықтарыңызға рахмет.